Мемлекеттік емес ұйымның өздерінің заңдары жоқ, коммерциялық емес деген заң, одан басқа заң жоқ. Үкіметтік емес ұйымның мына реттейтін заң керек болып жатыр. Бұл мәселені үкіметтік емес ұйым өкілдері көтеріп жатыр. Бүгін Астанада олардың азаматтық форум басталды. Жиында түрлі өзекті мәселелер талқыланып, шешу жолдары қарастырылып жатыр. Жалпы елімізде ресми тіркелген 23 мыңнан аса үкіметтік емес ұйым бар. Самал Қабышева толығырақ айтсын. Форумға қатысып жатқандардың барлығы қоғамның белсенді мүшелері. Олардың өзіндік көзқарасы қалыптасқан, өзекті мәселелерді көтеріп жүр. Мәселен, Рауан Сағадиеваның ерекше баласы бар. Ол үкіметтік емес ұйым ашып, өз ісінде аналардың басын қосқан. Мен сияқты аналар ерікті түрде бір тиімсіз жұмыс жасайды, өйткені олардың балаларының әртүрлі диагноздар бар. Біздің ұйымның ерекшелігі сол, біз диагнозды бөлмейміз, жастарды бөлмейміз. 150 WhatsApp чаттарымыз бар, ақпарат алып отырады, 20 мыңнан астам атана отырады. Ал сенімен болашақ қоғамдық бірлестігінің құрылғанына 3 жыл. Түрлі семинар тренинг ұйымдастырып, білім беру мекемелерінде ата-аналарға педагогикалық, психологиялық бағытта қолдау көрсетеді. 126 мың мүшесі бар, және де 246 эксперті бар. Бүгінгі таңда біз республика бойынша 1138 мектеппен жұмыс жасап келеміз. Мақсатымыз қоғамда саналы ата мәдениетін қалыптастыру. Саналы ата мәдениетін қалай қалыптастырамыз? Саналы ата мәдениеті ол қалай? Саналы ата мәдениеті ол идеалды ата емес, ол сезімтал ата және де жауапкершілікті ата. Кім үшін? Бала үшін. Бүгінгі форумға осындай түрлі бағытта жұмыс істейтін 600-ден аса үкіметтік емес ұйым өкілі келді. Жалпы елімізде 23 мыңнан аса үкіметтік емес ұйым тіркелген, бірақ оның 5 мыңға жуығы тек қағаз жүзінде ғана бар. Біз енді мықты мемлекетте тұрғымыз келеді, дамыған мемлекетте, бірақ мемлекет құқылы мемлекет тұру үшін, жасау үшін оған азаматтық қоғам белсенді болу керек. Яғни осы бағытта жұмыс істеу үшін азаматтық форум ұйымдастырылып отыр. Алғашқысы осыдан 20 жыл бұрын өтті. Ауқымды шара ертеңде жалғасады. Үздік 79 үкіметтік емес ұйым марапатталып, оларға сыйақы табысталады. Самал Қабышева, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.